Жастар теріс діни ағымдардың жетегінде кетпеу үшін әуелі білім беру ісін жетілдіріп күшейту керек. Сарапшылар осындай пікірде. Ал парламент мәжілісінің бірқатар депутаты асыл діннің атын жамылып жүрген жат ағымдарға тыйым салу үшін заңға өзгерістер енгізуді ұсынбақ. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бізде діннің атын жамылып өздерінің жымысқы ойларын іске асырып жүрген ағымдар көп. Дін атын жамылып жүрген секталарға тыйым салу үшін жалпы осы рухани бағытты реттеу үшін қазір депутаттар бастама көтеріп, дінге қатысты заңдарға өзгерістер енгізейін жатырмыз. Осы мәселемен біз заң жүзінде бұл дін атын жамылған жаңа секталарды, ағымдарды реттеуіміз керек. Дін бұл жаңа айтыпын бейбітшілік, бұл гумандық нәрселерді насихаттайтын ілім. Қоғамның мәдениет деңгейі қоғамдағы білім деңгейімен тікелей байланысты. Сауаттылықпен, өйткені зиялы, білімді, мәдениетті адамның қалпы бөлек, ондай адамды тәрбиелеп қалыптастыру керек. Осы қоғамдық институттар болу керек. Дінмен күресудің жалғыз жолы білімнің сапасын арттыру. Бұған асығатпаған жастар, жаңағыдай білімі төмен болғандықтан, мектептердегі ағарту жұмысы, білім беру жұмысының сапасы өте төмен болғандықтан соған шалдығады. Ал ондай нәрсе болмау үшін қоғамда шын мәнінде қоғамға маңызды мәселелер талқылануы керек, қоғамдық құндылықтар талқылануы керек.